болған соң ыдыстарды жинап қоя салыңыздаршы, қалып қалмас. Келген соң жуып аламын. Өзім жуа саламын. Сіз кеше бас аспаз болып едіңіз. Енді ыдыс жуушы болып төмендеп кеттіңіз бе? Менің пісірген тамағым ұнамағандықтан ыдыс жуайын деп шештім. Өзіңіз біліңіз. Тек түстен кейін сабағыңыз бар екенін ұмытпаңыз. Білем. Айтпақшы, әке, Санжарға не болған? Екі күн болды келмей жүр ғой. Әлде оның орнына Төлегенді алайын дедіңіз бе? Санжар өз аймағында пайдалырақ. Сен шынымен де маған жұмысқа келерсің. Бұл әзілің бе? Мен бұдан ешнәрсе түсінбеймін ғой. Сонда сіз Санжар бірдеңе түсінеді деп тұрсыз ба? Қызым. Жоқ, ол былтыр бірнеше браконьерді ұстады. Бірақ оған Батырхан көмектесті ғой. Мүмкін Батырханды да өзіңізге аларсыз. Бар енді. Жақсы, қалжыңдап тұрмын. Мен кеттім. Шынымен Санжар әлі жоқ. Мен оған кеше де бүгін де онсыз жүретінімді айттым. Ол өзінің аймағында бола берсін. Түсінікті. Мен түске дейін ғана баспын. Өзің білесің. Жарайды. Онда өзім жалғыз аралап шығам. Бірінші күн емес қой. Сен бұлай көңіліңді түсірме. Кез келген жұмыстың қиындығы болады. Ең бастысы қайғы қасіретке әкеліп соқпаса болды. Бәрі жақсы келе жатқан еді. Қағазда, кроссовкада. Бәрі тез шешілетін болса, онда біз сияқты тергеушілердің қажеті не? Сен істі бұл бағытта жүргізген жоқсың ғой, ол кезде жігіттің анасы киімдеріне тиісуге рұқсат бермеген. Өйткені олар ешкім кінәлі емес деп ойлаған. Міне, дұрыс айтқан екен. Сонда да. Ол бұл қағазды бір жерден алып келді ғой. Мүмкін жігіт шынымен де құрылыста жұмыс деген шығар. Байқаусызда қағаз кроссовкаға келіп түсті. Ол оны байқаған жоқ. Бірге пакетпен алып кетті. Мұхтар, мынандай үлкен қағазды қалай байқамауға болады, айтшы. Оның үстіне мен саған айтқам. Қағаз тап-таза. Кроссовкасы жап-жаңа. Сенің құжаттарың бойынша ол кроссовканы 26 сәуір немесе 30 сәуір күні киген. Бұны қайдан білдің? Мен 26 сәуір күнгі ауа райын қарадым. Сол күні жаңбыр басталып, 2 мамырға дейін жалғасқан. Есіңде ме, біз дәмханада 1 мамырда атап өтіп едік. Сен бізде Шерлок Холмссың ғой. Бұлай іс жүргізуді қайдан үйрендің? Жұмыс үйретті. Енді еңбегім мақталса болғаны. Нәтижесіз болғанның өзі нәтиже емес пе? Мен сені білем ғой. Ойыңдағыдай болмай қалған кезде қалай қынжылатыныңды. Қаншама іс атқардың. Нұсқаларың жүзеге асқан жоқ. Тіпті ауа райына қарап шығыпсың. Сондықтан да тыныштай алмай отырмын. Ол оны сатпаған да, қабылдамаған да. Бірақ сонда да мына қағазды ол бір жерден алып келді ғой. Сен оларды таза деп тұрсың ба? Талдауға тапсырып көрші. Сонда да есірткіге қатысы бар деп ойлайсың ба? Әзірше білмеймін. Бірақ көр, мүмкін
цементтен шықпаған шығар. Мен базардың бәрін аралап шықтым. Бұндай қағаздар толып тұр. Сенде басқа бір нәрсе бар ма? Ары қарай не істейім дегендей. Достарын екінші рет тергеймін. Сен шынымды айтшы. Бір жыл бұрын тергегенде оларды сұрақтың астына алдың ба әлде? Мүмкін кейбір жерлерін қалдырып кеткен шығармын. Одан бері бір жыл өтті. Олар оқиғаның бөлшектерін ұмытып қалуы да ғажап емес. Егер шын достары болса, естеріне түсіреді. Онда іске сәт. Бәрін жаңа көзқараспен қарап шығарсың, жай ма? Жарайды. Айтпақшы. Мен бірнеше аптаға демалыс алдым. Оны осыған жұмсамақсың ба? Бұл жұмыстың қағидасы. Егер осы істі ашып дәлелдесең, онда мен саған қарыздар боламын. Себебі бұл менің де арнамыз. Жарайды. Сау бол. Жақсы. Қай аймаққа барамыз? Иә, солай шығар. Не солай шығар дейді? А, кешір, бірдеңе дедің бе? Қай аймаққа барамыз деймін? Үшінші аймаққа. Сен ол жаққа санжар жібердің емес пе? Ештеңе етпейді. Бүгін тағы барып қайтайық. Ол жақ алыс па? Алыстау. Көлікте жоқ. Онда екеуміз алдымен мына екінші аймақты аралап шығайық. Иә? Кешеде болғанбыз, бірақ тағы бір қарап шығу керек. Олай алыс қой. Мына жақпен кесіп өтпейміз бе? Жоқ. Мен былай мына жақты бір шолып шығайын. Сен жүре бер. Жарайды мен. Түзу жүре берем. Неге бөгеліп қалдың? Қызық. Батырхан мұнда түнімен жұмыс істей ме? Жоқ, түнде не істейді бұл жерде? Не болып қалды? Мұнда от жаққан. Батырханнан басқа кімге керек бұл жер? Ал Батырханға не үшін керек? Білмеймін ғой. Мүмкін араларына қатысты бірдеңе шығар. Сен күлді неге қопарып жатырсың? Қара. Жай ғана дәлел. От. Нақтырақ айтсақ, оттың түтіні ұяларды ашу үшін керек. Сонда қалай? Бұл ескі әдіс. Түтінді араның ұяларына жібересің. Түтінге уланған аралар ашуланып, күйзелістен өздерінің балдарын ішіп қояды. Олар сөйтіп тез ауырлайды да, адамдарға шабуыл жасай алмайды. Сен оны қайдан білесің? А, сенің атаң бар екен ғой. Иә, содан. Батырханға мұның керегі жоқ. Ол өзі қожайын. Әрі тәжірибелі омарташы. Ол күндіз қорқпай оларды аша береді. Оның үстіне араларда күндіз өздерінің ісін бітіру үшін шығып кетеді. Оларға түтіннің керегі жоқ. Демек, ұяларды түнде біреулер ашып жүр. Кім сонда? Бөтен біреулер. Санжар екеуміз пәреге қалмайық деп үнемі аулақ жүреміз. Сонда кімге керек? Соны өзімде түсіне алмай тұрмын. Батырхан бұл жерге түнде келмейді. Демек, оның балын басқа біреулер ұрлап жүр ғой. Жүр кетейік. Әлі біраз жүру керек. Ол бұл оқиғаны бүкіл Қазақстанды саяхаттап жүріп жазған. Көргенінің барлығын адамдарды, табиғатты күнделігіне жазып отырып, кейін әдеби шығарма етіп шығарған. Самат,
Сен тағы да шабыт іздеп отырсың ба? Иә, Әлия Болат қыз. Ауылдағы ең мәдениетті адамға тағы да қарап отырмын. Тағы да дәрет сындырып тұр ма? Қайда-қайда отырыңдар, отырыңдар. Терезеге қарайтын әдетті қайдан шығарғансыңдар? Тағы да қиялың болып шықты ғой. Жаңа ғана сол жерде болған, қайтадан тығылып қалған ғой. Ешкім жоқ. Әне, ағаштың ар жағында. Самат, отырыңдар деймін сендерге. Күте тұрыңыз, қазір шығады. Иә, сол, басқа шаруам жоқтай. Директорға мына терезені толықтай жабатын қалыңырақ перде алсын деу керек. Иә, сосын қараңғыда отырамыз ба? Қараңғыда мен сенің жаныңда отырар едім. Жарықтың өзінде де сенің қасыңда қызық емес. Байқаймын, сендер барлықтарың есепсіңдер. Қараңғылық қызықтыра бастапты. Енді бала емеспіз ғой. Бала болмасаң отыр да сабақ тыңда. Әне, тағы шықты. Самат! Кешіріңдер, маңызды қоңырау болған соң жауап беруім керек. Отыра тұрыңдар. Иә? Кешіріңіз, бұл кім? Бұл әлі күнге дейін сіздің дәмді тортыңызбен және мұңды көздердің жалынды көрінісін ұмыта алмай жүрген жанмын. Менің көздерімнің ондай екенін білмеппін. Негізінде мен сіздің итіңіз туралы. Меніңше мен оған ұнап қалған сияқтымын. Солай ма? Онда сізге соған хабарласу керек сияқты. Жоқ, сіздің көздеріңіз одан да әдемі. Тек мен сізге мақтау сөздер айтсам, бола ма, жоқ па білмей тұрғаным. Оны білмедім. Мен сізбен таныс емеспін. Осы жерін толып тұрсақ. Сіз бүгін қаншаға дейін жұмыс істейсіз? Бүгін кешке дейін. Сізден кейін тағы да сабақтарым бар. Мен қаншаға дейін болса да күтуге дайынмын. Үйде тамақ дайындауым керек. Ертерек қайтам. Сондықтан бүгін еш мүмкіндігім жоқ. Мен негізінде шайып жүргенді жақсы көретін жанмын. Сізді шығарып салсам бола ма? Көп бөгемеуге уәде етем. Жақсы, жетіге келе беріңіз. Мен онда жетіге 5 минут қалғанда мектептің жанындағы орманға баратын жолда тұрамын. Мен ауылдың ішімен жүреміз деп ойлағам. Ауылдың ішімен де жүруге болады. Менің ұялатын ештеңем жоқ. Сіз маған ұнайсыз. Және менің сізге деген сезімім шынайы. Жарайды, орманның шеті болса бола берсін. Жақсы, онда сау болыңыз. Сау болыңыз. Қосын есті? Әлия Болат қызы, біз бәрін түсіндік. Нені түсіндіңдер? Ана жігіттің неге тығылғанын, және қазір неге кетіп қалғанын түсіндік. Және оның кімге хабарласқанын да. Аха, солай ма? Тағы нені байқадыңдар? Кейбіреулер кеш түскенін күтпей-ақ сезімін білдіреді екен. Самат, күлкілі емес. Рас айтам. Болды, жетер. Шыдамның да шегі бар. Маған кім хабарласады, ол менің жұмысым. Сендердің шаруаларың болмасын. Әлде сен де талдың түбіне барып, емтиханға қарай бірақ келдің кеп тұрма. Жоқ, рахмет. Ол жаққа барғым келмейді. Жаңа ғана әжетханаға барып келгем. Самат. Бұл? Аузым жаптым. Дұрыс. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Шаршамадың ба? Жоқ. Қайдағы шаршаған? Мен жаяу жүргенді жақсы көрем. Бұрын үй мен мектептің арасында түзу жолмен емес, айналмалы жолмен жүретінмін. Не үшін? Фитнестің орнына. Өмір бойы атлет болғым келген. Тек ана журналдың бетіндегі жігіттер секілді емес, бірақ тек мына бұлшық етім әдемі көріну үшін. Оған не кедергі болды?
Иә, фитнеске қашан қатысасың? Үй, жұмыс. Қалада өзің білесің ғой. Жұмыс деген жетеді. Ештеңе үлгермейсің. Мәселе қалада емес. Мәселе мына сенің басыңда болып тұр. Иә, бәрі де басқа байланысты. Білмеймін. Мүмкін. Ұлымыз туылғанда екіншісін жоспарлағанбыз. Бірақ олардың жүргіктері, балабақша, ойыншықтарын ойлағанда. Балалармен ешқашан жұмысың өтпейді. Олардың кішкентай кезінде де, үлкен кезінде де. Асылбек көп ауырып, сонымен әуре болатынбыз. Кейін бәрі қалпына келіп, ол баскетболға бара бастады. Содан Райханның жанын тынышталып, өзім үшін өмір сүре бастадық. Мен демалысқа ақша жинадым. Содан кейін? Содан кейін болды. Райхан қалай айтсам екен? Райханның жүйкесі сыр бере бастады. Қиын жағдай. Ешкімнің басына бермесін де. Мен өзім де жынданып кете жаздадым. Бірақ өз өзімді қолға алуым керек болды. Мен жұмысым оралдым. Мектепте Асылбектің ойнаған жерлерін, отырған партасын көріп, жеңілдей бастадым. Ал Райхан күйзелістен шыға алмады. Енді жалғыз ұлы ғой. Мәселе оның емес. Енді неде? Ол ұлымыздың өліміне мені кінәлайтын деп көрінеді. Енді айтады екенсің. Ұлымыздың өлімі емес. Қалыптаспаған тұрмыс ішінде. Иә, өмір деген оңай емес, төлеген. Ал кейбіреулер өмірлерін одан сайын қиындатып алады. Анаң қара. Барайық. Кім екенін байқайық. О, қалайсың? Жұмыс қалай, Асқар? Жақсы. Бірақ жұмыс бастан асып жатыр. Өзің білесің, қазір оңай емес. Жұмыс көп. Не болып қалды? Сенің көмегің қатты керек болып тұр. Неге ресми түрде келмедің? Қол қойдырып. Бұл іс жабылған. Бұл жігітті бір жыл бұрын өлтіріп кеткен. Ал анасы жақында қайтыс болды. Күйзеліске ұшырап, әкесі ауылға кетіп. Өкінішті ақ. Сен мұнда не істеп жүрсің? Туысың ба? Жоқ. Тіпті танысым емес. Жай, керек. Іш, көрейін. Әзірге менде мынау ғана бар. Мент? Мен? Оп-оңай, сен мент. Қазақстандық 35 келіп, қапшық. Қазір.
Не айтасың? Бұл да оп-оңай. Қытайлық кроссовка. Киілмеген. Және сапасы да жақсы. Ең бастысы, көп түсті екенін аңғармағансың. Асқар, әзіліңді қойш. Ойнап отыратын уақытым жоқ. Жарайды. Не болды? Менің білгім келгені, мына кроссовканың иесі, мына қағазда. Көшеде іліп алды ма? Әлде құрылыс орнында ма? Екеуін бір жерден таптың ба? Иә, бір пакеттен. Сосын, мына қағазда есірткінің іздері бар ма, жоқ? Қатырасын сен. Мүмкін шұлықтың иісін іздеп алуымыз керек шығар. Шұлықтың иісін іздеудің қажеті жоқ. Сондықтан жұмысың оңайырақ болады. Жарайды. Ертеңге дейін уақыт бер. Қазір бізде практикант жұмыс істеп жүр. Соған осы жұмысты тапсырамын. Оның қолынан келе ме? Ақылды жігіт. Әрине келеді. Полицияға жай адамдарды алмайды ғой. Жарайды, бар. Бізде жұмыс көп, өзің білесің. Жақсы, сау бол. Рахмет. Жақсы, бар. О! Сәлеметсіз бе? Болат. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Біз танысыпыз ба? Мен сізді танимын ғой. Білемін. Сіз орманшысыз, браконьерлердің. Найзағайсыз ғой. Батырханмен бірге жұмыс істеймін. Ол сіз жайлы бәрін айтты. Әлгі. Аюды ұстап алғаныңыз рас па? Аюды ма? Бұрын болған оқиға ғой. Демек, рас болған ғой. Батырхан айтқан кезде, сенбей қойып ен. Мен ешқашан аю ұстаған адамды көрмеппін. Біріншіден, бұл 3 жыл бұрын болған жағдай. Екіншіден, мен ол аюды ұстаған жоқпын. Жай ғана, ұйықтат тастағанмын. Қазір ол бір жерде серуендеп жүрген шығар. Аюлар, біз ескі алғасын, ақылыға атып жүрген шығар. Ал үшіншіден, мен жалғыз болған жоқпын. Жанымда Санжар деген көмекшім болды. Сіз оны білесіз. Жоқ, мен мұнда келіп кетіп жүрген адаммын. Батырханға омартасына тор алып білем, ақшасына қиялып білем. Мұна көріп пен бе? Бұған қанша кен сият? Әлде бір төккен кеме? Я, оның бақшасы үлкен сияқты еді. Мынау мен аздық етеді. Енді мен бір рет қана келіп төкпеймін ғой. Дұрыс айтасыз. Таң құрайларына керек болған ғой. Олар қазір қаулап өсіп жатқан шығар. Дәл таптыңыз. Мен ұмытып барасың ғой. Я, таң құрайларына. Бірақ олар биыл дұрыс жеміс бермеді. Ал қазір не тиіп бара жатырсыз? Мақтап, жауап тастапсыз? Қоқыс алып бара жатырмын. Қоқыс дейді? Қоқысты өзенің ар жағына апарып төгуге де болады ғой. Рұқсат берілген. Қаласаңыз бірге барып төгейік. Мен қоқысты қай жерге тастау керек екенін білем. Жоқ, мен өзім алып кете берейін. Ауыр емес қой. Оның үстіне өзім арқалап жүрген жоқпын. Қалауыңыз білсін.
Алтендің жақсы екен. Көлігіңіз де деме. Жапондық қой деме. Иә. Олар біледі ғой, қалай жасау керек екен. Міне, Санжар да келді. Қалайсыздар? Сіздер мұнан істепсіздер? Біз бәрін айналып шықтық. Енді сау қонаққа келдік. Менде бәрі тыныш, менде бәрі жақсы. Ал біз сырттан келген бір адамды кездестірдік. Ха, сен бе? Тағы отау ма қалма? Жоқ. Дүкенге салқын суға кіргем. Сырттан мына кісілер бүгіп қалды. Маған қайту керек. Танысқаныма қуаныштым. Сендер сонымен таныс болып шықтыңдар ғой. Енді қалай айтсам екен? Кеше орманда көлік өте алмай қалған. Ал сен бұл көлікті тексердің бе? Бұл өзіміздің адам. Сіз маған сенбей тұрсыз ба? Мен ешкімге сенбеймін. Әлде сенің менен жасыратын бір деген бар ма? Жоқ, әрине. Жай маған кету керек. Сен жүре бер. Болат аға әзілдеп тұр. Мен әзілдеп тұрғам жоқ. Болат аға, не болды сізге? Мен айттым ғой, тексердім деп. Бұл Батырханда жұмыс істейтін адам. Сен менің жағымда болуың керек сияқты ғой. Әлде олай емес пе? Мен сіздің жағыңыздамын. Айтып тұрмын ғой, тексердім деп. Не болды сізге? Болат Санжар, ашуыңды бас. Төке, мына кісіге не болды? Маған сенбей тұр ма сонда? Мен бір нәрсені түсінбей тұрмын. Сен неге мынаның сөзін сөйлеп тұрсың? Қазір көрсетемін. Тағы сұрақтарыңыз бар ма, басеке? Мен жүре берсем бола ма? Иә, кете беріңіз. Бұл Асыл ма? Иә, мен кіммен сөйлесіп тұрмын? Менің есімім Асқаров Мұрат. Мен тергеушімін. Тергеуші? Сізге бір жыл бұрынғы жұмыспен хабарласып тұр едім. Жағдай былай. Қазір тұра тұрыңыз. Тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Асыл, сізге бірнеше сұрағым бар еді. Сіздің сыныптасыңыз Асылбектің өліміне байланысты. Мен өткен жылы барлығын айтып бергем. Асыл, істің жаңа беттері ашылып жатыр. Кездесіп сөйлессек бола ма? Өткенді есіңізге салғаным үшін кешірім сұраймын. Мен оны ұмытқан жоқпын. Асыл, бізге кездесіп сөйлесу керек. Бас тартуыма бола ма? Істі бейресми түрде жүргізіп жатырмын, бірақ... Олай болса бас тартамын. Кешіріңіз. Болат, тоқташы. Саған не болды? Не болғанын өзің білесің ғой. Сен өзің білдірмей, жай жүрек деп айтып алдың да, дау шығарғаның не? Дау шығарған мен емес. Санжар ғой, ананың сөзін сөйлеген. Ол өзінің сөзін сөйледі. Ол сені өзін тексеріп жатыр екен деп ойлады. Сен де айтады екенсің. Ол менің ана көлікті тексергенімді қалаған жоқ.
Ол жерде еш нәрсе жоқ екенде көзің жетті ғой. Көзім жеткен жоқ. Қалай? Онда қоқыс болды емес пе? Сеніңше, браконьерлер өздерінің олжаларын қатар-қатар тізіп, реттеп, сүреге жайып қоятын сияқты ғой. Солай ма? Егер ана қоқыс болмаса, ол жүкті бұл ауылдан қалай алып шығар еді? Онда оны дұрыстап тексеру керек еді. Егер мен дұрыстап тексергенде, Сәнжәр екеуміздің арамыздағы сенімділік мүлдем жойылар еді. Ал егер атып алынған аңдар тиелген болсашы? Онда мәселе одан да қиындайды. Мен Сәнжәрдің сатқын екеніне сенгім келмейді. Білесің бе, сенгім келмейді. Бірақ айғақтардың бәрі соған көрсетіп тұр. Ал мен сенбеймін. Сондықтан да мен ол көлікті әдейі дұрыстап мұқият тексерген жоқпын. Ал ары қарай не болмақ? Білмеймін. Қой. Одан да үйге барып шай ішіп отырып әңгімелесейік. Сен маған өткен өміріңнен тағы да айтып бересің. Айтатын еш нәрсе жоқ. Бір қалыпты сүреңсіз, бақытсыз өмір. Сен 80-дегі қария сияқты сөйледің ғой. Қалай сезінем, солай айтып тұрмын. Жарайды. Маған мектепке бару керек. Шайды кеш кешерміз. Айтпақшы деген сабағың бар екен ғой. Сен баратын жолды ұмытып қалған жоқсың ба? Мүмкін апарып тастармын. Жоқ, білем. Ауылдың ішімен барам. Жарайды онда. Қайтарында әлиян тосарсың. Ол бүгін де кеш шығады ғой. Иә. Сол үшін жұмысқа орналасқан жоқпын ба? Рахмет. Тым болмағанда мен түсінетін өзің барсың. Жарайды. Санжар екеуің тіл табысып кетесіңдер деп ойлаймын. Жақсы онда. Мен респектіне барып, маралдың жағдайын білейін. Жақсы, кешке көріскенше. Сау бол. Асыл, сен тергеушілермен қандай байланысың бар? Әлде ғашық болып қалды ма? Біздің қызда жігіт пайда болған ба? Жоға, аяқсыз қой. Қайда ағыз? Жай әншейін. Біз не туралы айтып жатыр едік? Дианаға палашпақ болғамыз. Диас екеміздің болашағымыз бар ма, жоқ па? Соған палаштырайын деген. Бұл не сұрақ? Сен ең бірінші онымен кездесіп көрсеңші, сосын бәрі белгілі болады. Асыл, қайтадан ұрсып шыға бастадың? Әлде сендер айлысып кеттіңдер ме? Жоға. Жай, кездесіп жүре берейін бе, әлде құр уақыт өткізіп жүрім бе, соны білейін деген ғой. Онымен бірге болған саған ұнай ма? Әрине. Қыздар, ал егер ол алдап жүрсе ше? Бәрі ойын болса ше? Енді сен ол жағын былай байқап көрсеңші. Асыл, қазіргі жігіттердің тәжірибесі мол, қу. Олар сені оны орап алып кетеді. Асылға ондай жігіттер кездеспеген ғой әлі. Тек жақсы жігіттерге жолыққан ғой, Асыл. Мүмкін. Мектептерінде шынымен жақсы жігіттер болған шығар. Қазір ондай жігіттерді табу қиын ғой. Мен қазір. Асыл. Қызық. Сәлеметсіз бе? Сіз Асылсыз ба? Иә, маған сіз қоңырау шалдыңыз ба? Иә. Менімен кездесуге келіскеніңіз үшін рахмет. Көп уақытыңызды алмаймын. Құлағым сізде. Менің есімім Мұрат. Сіз Асылбектің... қызы. Соңғы екі жылда біз жақсы дос болып жүрдік. Сіз жаңа ақпараттар пайда болды дедіңіз бе? Ақпараттар бар. Бірақ көп емес. Әзірге ол жайында сізге айта алмаймын. Бір нәрсені нақтылап алуым керек. Түсіндім. Сұрай беріңіз. Мен баскетбол алаңында түсірілген суреттердің көбісінде сіздің бар екеніңізді байқадым. Міне, ойын қай жерде өтті? Мектепте, сондағы алаңда. Соңғы жыл қай жерде өтті? Сонда. Сіз шатасып тұрған жоқсыз ба?
Неге олай ойлайсыз? Қараңыз. Суреттегі алаңның қабырғалары мектептегі баскетбол алаңының қабырғаларына ұқсамайды. Шынымды айтсам, есімде жоқ. Мен көршілес орналасқан 801-ші мектепте болдым. Сол мектептің баскетбол алаңының қабырғалары суреттеге ұқсайды. Иә, біз ол жаққа баратынбыз. Меніңше жігіттер ойнаған. Ойнады ма, әлде суретке түсті ме? Мен суретке түстім. Олар ойнады. Сенімдісіз бе? Сіздің нені меңзеп тұрғаныңызды мен түсінбедім. Мен мектеп күзетшісімен сөйлестім. Жігіттер келген уақыттың ешқайсысында баскетбол ойыны болмаған. Қалай сонда? Олар ол жақта не істеген? Жай, суретке түскен. Не үшін? Не үшін екенін әлі анықтай алмай отыр. Сіз қалай ойлайсыз? Білесіз бе, мен өзім аса қатты баскетбол ойынын ұната бермеймін. Ойынның соңына таман Асылбек мені жетіге шақырған. Барғанда ешкім болмады. Сол өзіміз жай суретке түсіп, сосын тарқасқанбыз. Сіз еш нәрсе байқамадыңыз ба? Баскетбол ойнаған адам шаршаңқы терлеп тұрады емес пе? Ол жағын білмеймін, кешіріңіз. Ойыннан кейін үйге бардыңыздар ма? Мен онда өзім екі рет қана болғам. Одан кейін серуендеуге шықтық. Сосын Асылбек мен үйіме жеткізіп салғаннан кейін ол өзі де үйіне қайтты. Дәмханаға немесе киноға бармадыңыздар ма? Жоқ. Барсақ үлгермеуші едік қой. Неге үлгермеуші едік дейсіз? Ал, мені сағынбаған шығарсыңдар. Білесіз бе, мәселе сізде емес. Сағыныш пен мектеп екеуі бір-біріне келмейді сөздер. Мен де 17 жасында солай ойлайтынмын. Ойыңызды қашан өзгерттіңіз? Мен солай дедім бе? Мен сіздерді тағы да көргеніме қуаныштымын. Бірақ оған қарамастан, бүгін жоспарымызға сәйкес кішігірім тест болады. Уайымдамаңдар енді. Ол стандартты сұрақтарға толы тест емес. Кәдімгі экспериментальді тапсырма. Оны мен өзімнің мектебімде қолданғанмын. Сонда бізге эксперимент жасайсыз ба? Жоға, бұл кәдімгі тәжірибеде қолданып жүрген әдіс. Біз қазір екі топқа бөлінеміз. Әр топ өзінің топ басшысын сайлап алады. Тапсырма жарты сағатқа созылады. Қалған 15 минутта әр топтың топ басшысы қойылған сұрақтарға жауап береді. Бұл сонда анау не, қайда, қашан деген ғой? Жоқ, ондай емес. Біз былай істейік, екі топқа бөлініп алайық. Менің оң жағымдағы қатар қанаттың тобы болсын, ал сол жағымдағы қатар іңкәрдің тобы болсын. Ал енді ыңғайлы болу үшін бір-бірлеріңе жақындауға болады. Тәжірбе алмасып жатырсыз ба? Шошты жібердіңіз ғой. Не істеп жатқандарына қарап тұрмын. Кітапты алмапты. Дәптерді ашпапты да. Ойын ойнап жатыр ма? Солай сияқты. Оқу процесіне қатысты болса жарайды онда. Тақтада сабақтың тақырып жазу отырған сияқты кіріп сұрап көрейін бе? Жоқ, қажет жоқ. Жұмысқа алып алып маған сенбейді деп жүрер. Амалдары бір түрлі өз. Ережеге сай емес. Бірақ балаларға ұнайтын сияқты. Әрине ұнайды. Кітап пен дәптерді алып тастасаң. Өзі ақылды жігіт. Жігіт дейсіз бе? Үлкен кісі ғой. Қайда үлкен кісі? Нешеде? 45-те ме? 48-те ау деймін шамасы.
менен 7-8 жас кіші. Сізден аса үлкен емес. 15 жас үлкен. Онда тұрған не бар? Менің де күйеуім менен 15 жас үлкен. Қайда кеттіңіз? Сабағым аяқталды, барайын. Жарайды, ертеңге дейін. Сіздер неге үлгеру керек едіңіздер? Ештеңеге. Бізде жай ойын кеш аяқталған соң серуендедік. Келесі күні сабаққа бару үшін ерте ұйықтау керек дегендей. Түсінікті. Мектепке ме? Әрине. Сіздердің жастарыңызда ұйқыны ойлайды дегенге сену қиындау болып тұр. Мен тәртіпті қызбын. Асылбекте сондай болған. Иә, оны білем. Асылбек жақсы жігіт болған. Бірақ мен де жас болдым. Көп қыдыратынмын. Уақытқа қарай бермейтінмін. Бізде бәрі кішкене басқаша болды. Бізге күнізгі араласудың өзі жететін. Мектепте ме? Иә. Асылбектің жеке өмірінен түсініксіз еш нәрсе байқамадыңыз ба? Қалай сонда? Оғаштау, күдікті. Кімді айтып тұрғаныңызды, кімді күдікті деп тұрғаныңызды мен түсінбедім. Оның достарымен мен қазірде араласам. Мектепті бітіріп кетсек те. Мен де оларды білемін. Олармен кездесуде жоспарым да бар. Олардан жауап алып еді ғой? Иә. Сізден де жауап алған. Бірақ мен бұл істі басынан жаңадан бастап жатырмын. Алдында айтып едім ғой, бейресми түрде. Бейресми. Сол қалай мен түсінбедім. Енді қылмыскер табылмағанына қарамастан іс жабылған. Сізге мұның не қажеті бар? Асылбектің анасының қайтыс болғанын білетін бе едіңіз? Естідім. Оның әкесі. Ол екі жақын адамын жоғалтты. Мен сол кісіні уайымдаймын. Қылмыскердің табылмағанына өзімді кінәлі сезінемін. Түсінесіз бе? Енді сіз сиқыршы емессіз ғой. Оның үстіне қараңғы болды, куәгерлер де жоқ. Райхан апай бәрін түсінді деп ойлаймын. Сонда да қылмыскерді табуға тырысып көремін. Бірақ Асылбекті қайтара алмайсыз. Жарайды, сізді көп қинамайын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Сауықтарың қалай болды? Қазір. Тыңдап тұрмын. Сәлем. Бұл мен Асылмын. О, сәлем Асыл. Қалың қалай? Бәрі жақсы. Саған тергеуші хабарласпады ма? Тергеуші? Жоқ. Хабарласу керек пе еді не? Енді хабарласатын шығар. Асылбекке қатысты сұрақтар қойды. Менен жаңа кетті. Мен тергеу жұмыстары аяқталды ма деп ойласам? Әлі жүріп жатыр ма не? Менде солай болар деген, бірақ іс әлі жабылмапты. Артық сөз айтып қоя ма деп ескертіп қояйын деген ғой. Жоқ, мен не айтам? Артық әңгіме айтпай, тек сұрақтарға қысқа нұсқа жауап бер, жарай ма? Жарайды. Артық нәрсені білмей-ақ қойсын. Жақсылыққа алып келмейді. Түсінікті, ескерткеніңе рахмет. А, тағы балалардың өмірі бар ма сенде? Біздің балалардың ба? Иә, қазір іздеп көрейін. Ол саған не үшін керек? Маған керек емес. Өзің хабарласып, ауыздарына абай болсын деп айтты. Мен айтты де. Жарайды. Сау бол. Сау бол.